қыркүйек айынан хабар арнасынан көрсетіле бастаған «Миллион кімге бұйырады» интеллектуалды шоуы көрермендерге бір қадам жақындады. Жаңа жылдық бағдарламаны ұйымдастырушылар ойынды қала тұрғындары көп келетін сауда орталығында өткізді. Мерекелік шығарылым туралы тілші толықтырады. «Миллион кімге бұйырады» телешоу алдымен сауда ойын-сауық орталығына келушілерді жаңа жылмен құттықтады. Одан кейін тележүргізушінің сұрақтарына бірінші болып жауап берген тұрғындар мерекелік ойынға жолдама алды. Әрі қарай қиындай түсетін 8 сұрақтың жауабы дұрыс болса, телешоуға қатысуға мүмкіндік алады. Ал жарты жолда сүрінгендерге хабар агенттігі дайындаған бағалы сыйлықтар табысталады. Сұрақтар оңай болды, тек соңғы сұрақ Венера жаңағы Мартинге келген кезде екі түрлі ойлар келіп қалады екен. Жағдай қиын. Ана жерде өзім бөтен аурада тұрған соң енді жағдай басып кетеді енді. Осындай шығулардың көп болуы қанша дегенмен біздің жалпы қоғамдағы адамдарымыздың білім деңгейінің көтерілуіне себеп болатын ойындардың бірі деп ойлаймын. Мұндай шоу интеллектуалды шоуларды көбейту керек. «Миллион кімге бұйырады» телешоуының тізгінін ұстаған Досымбек Өтеғалиевтің айтуынша, басты мақсат аталған бағдарламаның шынайы екенін көрсету. Мерекелік ойындағы сұрақтарға бірінші болып мүдірмей жауап берген тұрғындардың барлығы бағалы сыйлықтар алды. Ең жоғарғы ұтыс жаңа жыл қарсаңында бағдарламаны көріңіздер. Онда ойыншылардың ұтысы 1 200 000 дейін көтерілді. Ал жаңа жылдан кейін жалпы осы «Миллион кімге бұйырады» бағдарламасын үздіксіз көріп отырыңыздар. Өйткені ұтыс көлемі күн санап көтеріліп келе жатыр деуге болады. Осы жаңа жылдан кейінгі бағдарламалардың бірінде бір ойыншымыздың 2 500 000 теңге ұтқанын көре аласыздар. Айта кетейік, телешоуда бағын сынап көргісі келетіндер кабір сөзін 3698 нөміріне жолдап, ұйымдастырушылар дайындаған бірнеше сұраққа нақты жауап берсе жеткілікті. Аршын Кемелжан, Қанат Қаматаев, қорытынды жаңалықтар, Алматы.